Израильда құрастырылған қысқа қашықтыққа арналған әуе кемесі алғашқы пилотсыз сапарын сәтті аяқтады. Құрастырушылардың айтуынша, бұл ноу-хау кептеліс кезінде діттеген жеріңізге тез жеткізеді. Ұшақтың экипажына небары 2 адам сият және 100 шақырымнан астам қашықтықты қосымша қуаттаусыз бағындыра алады. Ал Австралиялық теңіз ғылымдары институтының мамандары мен Смитсон ұлттық зообағының ғалымдары коралл рифтерінің уылдырығын жинай бастады. Соңғы технология үлгілерінің көмегімен оны қатырып, ұзақ уақыт сақтау жолдарын қарастырып жатыр. Өйткені соңғы жылдарда байқалған ғаламдық жылыну салдарынан рифтер түсін жоғалтуы мүмкін. Ал уылдырықты сақтау амалдары оң нәтиже берсе, болашақта суасты алуандығын қайта жандандыра аламыз, дейді мамандар. Дәл қазір коралл рифтерінің уылдырығын алуға ең ыңғайлы уақыт. Ғалымдар оның түсізденуінің алдын алу үшін көптеген шараны қолға алған. Десе де табиғи өзгерістер бұған мүмкіндік бермей жатыр. Енді оны тек арнайы технология көмегімен сақтап қалғымыз келеді. Рио-де-Жанейрода Санта-Клаус 2000 балық тіршілік ететін үлкен аквариумға сүңгіді. Резервуардан сәлем жолдаған Санта келушілерге ерекше көңіл күй сыйлады. Филиппе Луна есімді аквалангист балаларды қуантуға арналған бұл операция ересектерге де ұнады, дейді. Иерусалим Сантасы болса, әуе шарынан тілек жаудырып ерекше құттықтау жолдады. Бұл мерекелік шара жергілікті тұрғындарға бөлек атмосфера мен көңіл күй сыйлады. Ал Ақштың Мэйн штатында толықтай аяз ата киімімен келіп, аспалы жолға шықсаңыз, сіздің атыңыздан қайырымдылыққа бағытталған шараға 25 Ақш доллары мөлшерінде қаржы түсет. Осы игі бастаманы қолдау мақсатында жергілікті 250 шаңғышы аяз ата кейпіне енді. Осылайша, биыл қайырымдылық қорына 7500 Ақш доллары жиналған.